Осы және өзгеде жаңалықтар алдағы жарты сағатта. Желтоқсан ақиқаты қозғалысы мүшелері Алматыдағы Алғабас ықшамауданнан табылған кимшең мәйіттердің қалдықтарына қайта сараптама жасалуын талап етеді. Олардың пайымдауынша оладан табылған адам денелері 1986 жылғы желтоқсан оқиғасына қатысқан жастардың сүйегі. Тәуелсіздік қарлығаштары арулап көмілсін деген белсенді топ Алатау ауданының әкімімен кездесті. Алатауданның бас жоспарына сәйкес Алғабас ықшамауданында 32 көп қабатты үй құрылысы жүріп жатыр. Алайда күрек түсіп аяғына дейін қазылмай қалған аула ішіндегі бірнеше гектар жер. Желтоқсан ақиқаты қозғалысының мүшелеріне маза бермеуде. Олар осы арадан табылған мүрделерді 86 жылы алаңға шығып, жазым болған жастардың сүйектеріне балайды. Мұсылманның жолымен сол жерден алып басқа жерге жерлеу біздің мақсатымыз, жаназасын шығарып бір жерге біз біреуге көріп біреуге жала жабайық деп келген жоқпыз. Өткенде ғана сөзге келмей өзім білемге салынған Алатауданның әкімшілігінің беті бұл жолы бері қарағандай. Қоғамдық ұйым мүшелерін қарсы алып назарына құлақ асқан әкім мұндай деректі жоққа шығаруда. Айтуынша 2011-2012 жылдары шаңырақ пен өжеттен ал былтырғы жылы адам сүйектері Ақкенді ықшамауданынан табылған екен. Алайда сараптама аталмыш адам қалдықтарын ескірген, яғни 40-50 жыл бұрынғы деп танып қайта жерлеген көрінеді. Осында қазыпты да сүйек шыққанын тоқтатыпты дейді. Бүгінгі ондай хабарлама, информация жоқ біздің ауданда. Мен ішкі істерді шақырып отырмын. Басқа жаңағы құрылыс саласында, қазір мен өзімнің орынбасарыма тапсырма беріп отырмын, құрылыс саласында шақырды. Ондай іс болатын болса, дереу ішкі істерге хабарланады ол. Түйінігі бұл мәселенің шешімін тауып, ақиқатқа көз жеткізу үшін желтоқсаншылар қалалық құрылыс басқармасы мен әкімшілік біріге комиссия құрып, Алғабастың жерін қайта тексермекке бел буды. Жанар Жолтаева, Данияр Жүсіпов, Информбюро 31 арна, Алматыдан.